Мади ол жанып тұрады. Таза Рымбаев. Рымбаевтар шынымен де сол от. Оқаповтар мұз деп айтуға да болады. Бүгінгі The Эфирдің қонағы белгілі жас әншілердің бірі Әли Оқапов. Әли, рахмет сұхбатқа келіскеніңе. Кеше ғана Батырхан Шүкеновті еске алу кеші болды. Кешке байланысты өзіңнің ойыңды айтсаң. Енді дайындық барысында кім өз уақытын бөліп, дайындыққа келіп дегенде, өз сұрақтарына жауап тауып дегенде келген әншілердің қатарынан қателіктер болған жоқ. Және де сахна ол сондай нәрсе. Сен дайын болмасаң, міндетті түрде сүрінесің. Міндетті түрде бірдеңе болып қалады. Микрофон өшіп қалады. Сонда енді ақаулар болады. Сондықтан... Өзіңде болды ма өмірінде? Жоқ, менде ондай болған жоқ. Дәл осы кешке мен ерекше жауапкершілікпен дайындалдым деп айталым. Өйткені мен бірде бір дайындықтан қалмадым. Барлық қатысқан әншілердің қатарына мен жалғыз ғана әнмен қатар хореографияны да жаттап алдым. Сондықтан ол менің төртінші кешім болды Батырғыда еске алу концерттерінде. Әли, қазіргі уақытта поп жанрындағы әншілер мысалы, дәстүрлі әншілерге қарағанда, классика бағытындағы әншілерге қарағанда көбірек табады қаржыны. Менің ойымша біріншіден поп музыка дегеніміз көпшілікке ұнау, басым бөлігіне ұнау дегендей. Сондықтан поп музыканттар басқаларға қарағанда танымал болған, ол енді ақиқат, және де ол енді заңдылық деп айтуға да болады. Мен өзім мысалы бірінші мамандық бойынша классикалық пианистпін. Сондықтан мен классиктердің қаншама еңбек ететінін білемін. Сондықтан екінші мәселе менің ойымша ол халықтың сұрауы. Яғни халық не жақсы көреді, нені ұнатады. Халық өкінішке орай классиканы немесе дәстүрлі әнге көп көңіл аудармайды. Түсіне білетіндер көп емес. Оларға қарағанда поп музыканы тыңдай білетін, сүйетін көбірек. Соның арқасында әрине табыс та бар, танымалдылық та бар. Сол, ол да заңдылық. Шынымен де еңбек етіп жүргендер, шынымен де дарын иесі, шынымен де сол танымалдылыққа лайықты. Лайықсыздар да бар мысалы. Сенің өзіңнің ішкі түйсігің айта ма, кішкене әділетсіздік қой бұл деген? Әділетсіздік қой деп, иә, әрине. Өйткені өзіңіз айтқандай, біріншіден еңбек, дарын. Классикалық орындаушылар немесе дәстүрлі орындаушылардың арасынан енді жай ғана музыкадан тыс жерден келе салған адамдар жоқ. Барлығы да кәсіби маман, өз ісінің шеберлері. Екіншіден ол бізден қаншама ғасыр бұрын шыққан бағыт. Өз тарихы бар, өз заңдылығы бар, және де өз жалпы ерекшеліктері бар деп айтуға болады. Сондықтан әрине әділетсіз. Жалпы қазақ тіліндегі әншілерді тыңдайтын көрермендерге әншілер қатары тым көп емес пе қазір? Соңғы кездері тым көп болып кетті. Өйткені сахнаға шығу оңай болып кетті. Білмедім, бұлай нақты айта алмаймын, бірақ шынымен де қазір әнші болу оңай. Кезіндегі мысалға байқаулар жоқ. Байқаулармен қатар тіпті кез келген әнші кез келген жерде концерт бере алады. Ең бастысы сол бағасын төлесе дегендей. Сондықтан ешқандай да мысалға қиын емес. Көпшілік айтады мысалға, ойбай, сіздер енді әншілерсіздер, сіздерге оңай, сіздер енді осындай, сондай дегендей. Бірақ ол рас емес. Шынымен де көп болып кетті. Тіпті сапасыз орындаушыларды өте көп. Оны да айталым, ол да анық, өйткені неге екен білмедім, мүмкін барлығы да танымал болғысы келе ма. Қазақстанның сахнасы қазір саған тарлық етіп жүрген жоқ па? Менің ойымша әр бағыттың, әр стильдің өз орны болу керек деп ойлаймын. Яғни тойдың әндері тойда шырқалу керек. Мен жасыратын ештеңесі де жоқ, мен де тойға шығамын. Мен жалпы сахнаны бөлмеймін негізі өзім. Кішкентай сахна болсын, үлкен сахна болсын, стадион болсын дегендей. Барлық жерде сенің мақсатың бір көрерменге көңіл күй сыйлау. Қандай көңіл күй, ол енді бағдарламаға байланысты. Жылататын жерде жылатасың дегендей, күлдіретін жерде күлдіріп дегендей. Бірақ әр жанрдың өз сахнасы болу керек. Қазір бәрі араласып кетті. Классикалық ән классикалық жерде мысалға, немесе соған техникалық жабықтау жағынан дұрыс қойылған, тіпті дала болса да, бірақ дегенмен бәрі дұрыс болу керек деп ойлаймын. Тойдың әндері тойда дегендей, эстрадалық әндер эстрада сахналарында дегендей. Солай, сондай шектеуліктер болса, әр бағыт өз
жолмен дамы берет деп ойлайм. Қазір бәрі араласып кетті, кегіздерде тіпті атағы бар халық әртістерінің өзі өкінішке орай концерт бермей кетеді. Өйткені залдардың бәрі басқа әншілердің концерттерімен толы. Немесе бағалар тым үлкен биік дегендей. Ол әділетсіздік. Ары қарай не? Немен айналысасың? Не істегің келеді? Қазір бір ерекше бір нәрсе таппасаң тағы да қиын. Менің ойымша біздің қолымыздан келмейді ол. Өйткені не демесең де ең бірінші орында халық. Өсіретін де халық. Олар таңдайды. Тіпті барлық концерттік залдарды жауып қойсаң да, өз жеке мерекелеріне шақырады. Өздері концерт ұйымдастырады. Сондықтан біріншіден менің ойымша халық өзі ең мықтыларын, ең сүйіктілерін таңдап, соларды қолдау керек. Қалай ойлайсың, қазір сені халық әлі күнге дейін Роза Рымбаеваның ұлы деп қабылдай ма, әлде Әли Оқапов жеке тұлға ретінде көбірек қабылдап жүр ма? Енді сезіп жүрмін, жалпы жақындағаныма сол мақсатыма. Өйткені шыны керек, шынымен де Әли Оқапов деп жай ғана хабарлай салатының өзі мен үшін риза болып кетемін. Шынымен де өз атым бар екенін мен сезіп жүрмін. Бірақ толығымен болды, бәрі ұмытты. Немесе менің атым тым бөлек деп айта алмаймын, өйткені олай болмайды ешқашан да. Мен жай ғана әншінің ұлы емеспін. Мен Қазақстандағы нөмір бірінші әншінің ұлымын. Сондықтан кезінде мен мысалға мүмкін жас болған шығармын, түсінбей максимализм дейді ғой оны. Жоқ, менің өз орным бар, мен бөлекпін, мен ұқсамаймын. Бірден бола қалғың келді ғой Әли. Әрине, енді көкірегімнен қалай нәрселер. Қазір Мәди сондай сәтте жүрген жоқ па? Бірден Мәди болғысы келетін. Ол да бар, ол да дұрыс, ол да рас. Шынымен де оған екі есе қиын. Өйткені ол тек қана Розаның баласы емес, ол енді Әлидің інісі. Мен мысалы қарсы емеспін қазір тіпті. Кімнің баласы, кімнің ұлы дегеннің өзіне мен жалпы қарсы емеспін. Өйткені біріншіден мақтану керек. Әр адам мысалы, әр бір бала Розаның баласы емес, Тасқынның ұлы емес мысалы. Екіншіден, не болмаса да шынымен де менің өз тыңдармандарым бар. Өз алған бір жеңістерім де бар. Тіпті бір мемлекеттік атағым да бар. Мәди де осыны таңдап отыр ғой. Мен қарсы болдым жалпы біріншіден. Ол 5 жасына толғанда анам екеуміз ойландық, қай салаға барады екен. Жай мектепке бара ма, немесе музыкалық мектепке бара ма дегендей. Мен жалпы музыкаға барғаны қарсы болдым. Тіпті алдын ала айтып кетейін, мүмкін әзірше нақты айта алмаймын, бірақ менің балаларым болғанда мен оларды музыкаға бермейтін шығармын. Анам Мәдиден сұрайық деді. Бірақ 5 жасар бала не дейді, ол қайдан біледі музыканың не екендігін, қаншалықты еңбек ету керек екендігін, қандай жауапкершілік екендігін. Сондықтан бірақ Мәдидің айтқаны бір болды, Әлияға қайда болады, мен сол жаққа барам деп. Ол мен жанкүйерім болған кішкентай кезінде, қатты еліктейтін. Екінші жағынан анамызға да кішкене бір ыңғайлы болған шығар, өйткені Әли ағасы кішкене болса да, 2-3-4 жыл болса да, оны қадағалап жүреді мектепте дегендей. Мәдидің осы талғаммен аудитория жинауға болады деп ойлайсың ба әзірге? Жоқ, әзірге жоқ деп ойлаймын. Әзірше сол аудиторияны жаулау, немесе бір нан табу деген мақсат жоқ ода. Рас. Әзірше ода уақыт бар, шыны керек. Таза шығармашылықпен, таза өзіне ұнайтын әндерді жазып дегенде соны шырқауға оның мүмкіндігі бар. Мәдидің ағасы ретінде емес, кәсіби маман ретінде. Баға берші, Мәдидің мүмкіншіліктері қандай? 100% деп ойлаймын. Бірақ барлығы. Сен қазір ағасы ретінде айтып отқан сияқтысың. Енді әлде қателесем ба? Біріншіден, Мәдиді мойындаған және де Мәдиді сүйіп тыңдайтын тыңдармандары бар. Олардың арасынан да оны құрметтейтін тіпті кәсіби музыканттар да бар. Сондықтан мен олардың сөзін айтып тұрмын сізге. Екіншіден, менің ойымша Мәди менен де асып кеткен. Жалпы дарын жағынан, жалпы табиғат оған шынымен де ол анасына қатты тартты. Онда айтшы, Мәдиде бар нәрсе сенде жоқ, сенде бар нәрсе Мәдиде жоқ. Не мысалы? Ішкі дүние, жалпы характер жағынан біз екі жақтамыз. Мен мысалға әкеме тартқанмын. Кішкене суықтаумын. Сезімге берілмейсің. Сезімге берілмеу, иә, бағынбау. Мәди ол жанып тұрады. Таза Рымбаев. Рымбаевтар шынымен де сол от, Оқаповтар мұз деп айтуға да болады. Сондықтан сол жағынан енді әрсізге сол жақсы ғой.
Сенің балаң онда от пен мұздың ортасындағы болады. Бұйырса. Құдай қаласа. Сұхбаттарыңды айтасың, мен әкеме өте қатты ұқсаймын деп. Аяқ киім кигеніме дейін ұқсаймын деп. Ерте кеткені рас, 9 жаста болдым. 9-ға толмай 8-де болдым. Ең керек кездер сол 14-15 жасында. Орысша айтқанда переходной возраст. Сол кездерде әкенің кеңесі ақылы өте қажет ер балаға. Өйткені кішкентай кезінде сен оны сезбейсің. Барлық сені еркелетіп, қолынан түсірмей дегендей. Ал кішкене есегеннен кейін жауапкершілікті сезіне білу, өз сөзіңе жауап бере білу. Сондай нәрселерді де ер азамат енді жақсырақ біледі. Бірақ мүмкін музыкант жағынан, музыка жағынан қолдауы маған жетіспей тұрған шығар. Өйткені шынымен де менің алған білімім, тәжірибем ол бір бөлек, бірақ әкемнің жолы менен енді қанша есе үлкен. Қаншама адамдарды білетін, танитын, мүмкін ол маған сол музыкант ретінде көп кеңес беретін шығар деп ойлаймын. Екіншіден, кегіздерде тіпті анама қалай қолдау көрсету керек. Өйткені анамды да ол қаншама жыл бойы білетін. Қалай, қандай сөз айтып, қалай оның көңіл күйін көтеріп дегендей сондай бір мүмкін кеңестерді берер еді деп ойлаймын. Өйткені анамызбен қарым-қатынаста болу, жалпы жанұя құру дегеніміз енді білмедім, ол да оңай емес нәрсе. Сенің әйелің халық әртісі. Бітпейтін гастроль дегенде. Әрине екеуі бірге жүрді, бірақ дегенмен әртіспен бірге жанұя құру ол оңай емес. Сондықтан сол жағынан мүмкін сол жанұялық сұрақтар бойынша қазірді мысалы өте орынды болар еді мүмкін оның сөздері. Әли, үйленетін кезге келдің. Мүмкін осындай-осындай мысалға саладан немесе осындай бағытта жүрген қызды қарастырсаң дегенде. Өйткені ол сені түсіне біледі. Немесе тіпті қарама-қарсы өнерден болмасын. Басқа бір саладан болсын, жеткілікті дегенде. Үй шаруасынан немесе басқа бір жағынан, мүмкін сол жағынан шынымен де әкенің орны бөлек қой. Әкең дәл осы екі пікірді айтты дейлі, қайсын таңдар едің? Менің атанам маған ешқашанда былай шектеулік немесе бір үзіп тастап, мысалға былай балтамен шаппаған ештеңені де мысалға. Қалағанымды істедім. Әрине ақыл сұрап, өз ақылдарын айтып, тыңдап дегенде. Бірақ шынымен де өмірдегі ең үлкен қадамдарды мен өзім шешіп жүргем. Бірақ әрине сол шүкір деп айтуға болады, олардың мысалға кеңесімен бір бағытта болғанбыз. Яғни келіскенбіз. Ал қазірдің өзінде мүмкін анамның айтқан сөзінде ол да айтатын шығар деп ойлаймын. Шығар еді деп ойлаймын. Өзіңе не жақын, өзіңе не кім жақын? Кім жақын, қалай болатын сен өзің шеш. Біз сені тек қана қолдаймыз, қолдаушымыз. Ертең-ақ той керек болады десе, тойды жасап жібереміз дегенде. Мен сол айтады деп ойлайтын. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі The Spirit of Tengri жобасымен бірлесе отырып ұсынады. Халықаралық Намадуэй көшпенді мәдениет фестивалі. Маусымның 22 мен 24 аралығында біз көшпелі халықтар мәдениетінің ең жарқын өкілдерін тағы да қарсы аламыз. Астана, Есіл өзені жағасындағы амфитеатр, 3 күнге созылатын естен кетпес концерттер, әлемнің түрлі елінен келетін 19 ерекше музыкалық ұжым, 100-ден астам майталман музыкант, жарық пен дыбыс үйлесім тапқан өзгеше шоу, көшпелі халықтар дауысы, табиғат үні, өмір әуені Намадуэй фестивалінде Қазақстан Республикасының елордасы Астана қаласының 20 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Маусымның 22 мен 24 аралығында Есіл өзені жағасындағы амфитеатр. Концерттердің басталуы 17:00-де. Кіру тегін. Демек сенің таңдауыңдағы қыздардың барлығы өнерден болып отыр ғой? Иә. Үйленетін адам да осы саладан ба сонда? Мүмкін, бәрі де мүмкін. Тіпті анамның бір ақылы болған, өнердің адамын алсаң, ол сені түсінеді. Түсінеді. Түнделетіп жүрген студияларыңды, бітпейтін гастрольдеріңді, кездесулеріңді, әріптестеріңді, соның бәрін таниды, білет, яғни мойындайды және де сені қолдайды деген адам болу керек деген. Қандай ене болады, мамаң? Айта ма өзің, мен мынада ене болар едің? Жоқ, айтқан жоқ, бірақ менің ойымша біріншіден өте әділ, екіншіден қатал, бірақ мені қатты уайымдап, мүмкін көп жағдайларда өз ойын айтпай жүреді деген ойым бар. Яғни балам аман болсын, балам бақытты болсын, ұрыспай қойсын дегенде, екі ортада қалып қоймасын дегенде, бір жағынан келін, бір жағынан ана дегенде. Сондықтан сол жағдайға ұшырамас үшін тіпті мен қазір бөлек тұрмын. Енді Али, жасың келді, бөлек тұрсаң дегенде. Анаң өз айтты ма? Өз айтты, иә.
жарайды дедім, мен қарсы емеспін дедім, бірақ себебі не дедім, енді сенің үйленетін кезің келді деді. Кім білет, мүмкін ертең бір сүгінде үйленетін шығарсың деп. Және де, мен айтым, ода тұрған не бар, бірге тұра береміз ба дегенде, сұсыныс жасадым мен шыны керек. Әрине, жастардың бәрі бөлек тұрғысы келеді. Ол да анық нәрсе. Міне қызық сұрақ. Бірақ мен үшін анам маған бастапқысы сол бірінші 2-3 жылда мысалға келінмен бірге танысып, жақын араласып, менің кім екендігімді түсіндіріп, үйретіп дегендей ол да енді артық емес мен үшін. Иә. Қажетті нәрсе. Сондықтан жоқ, анамның айтқан бір сөзі бар. Мен қорқамын деді. Келін екеуміз бір үйге сыйыспай бірдеңе болып қалса, содан кейін сен екі ортада қалып дегендей, сондай болмасын деп. Екіншіден дәстүр бойынша сен үлкенсің. Сен шығасың. Сен шығасың. Мәди менімен қалады. Барлығы да бізден бұрын ата-бабаларымыз бәрін тапқан. Зерттеген дегендей. Енді үйлену керек қой енді осының бәрін реттеу үшін. 27-ге келдің ғой. Иә, кеп қалдым. 22-ші шілде күні туған күнім болды. Ал енді не кедергі? Кім кедергі? Қорқамын. Неден? Ажырасу көп болып кетті жастардың арасында. Статистика бойынша да 50% жұптар ажырасып кетеді. Кезінде тіпті араларында бала қалып қояды дегенде. Баланың кінәсіне дегендей. Сондықтан содан сен өзіңе сенімсізсің бе сонда, әлде керісінше екінші тарапқа сенімсіздік танытып отырсың ба? Білмедім, өйткені мен енді отбасылық өмірдің не екенін білмеймін ғой. Сен оны бастамағанша сен оны білмейсің. Қанша ақыл сұрамасаң да, әр үйдің сыры бөлек. Сондықтан нақты білмедім. Кімнен, неден қорқатынымды. Бірақ жалпы сондай жағдайдан қатты қорқамын. Ажырасудың басты себебі ол біздің елде дәл қазіргі уақытта ол тұрмыстық жағдай. Біздің басқа проблемаларымыз бар. Мысалы? Мысалы, мен өнердің адамымын. Біздің кемшілігіміз неде? Біріншіден нақты сол айдың аяғында осыншама табыс болады деген жоспар жоқ бізде. Кегіздерде жұмыс бар, кегіздерде жұмыс жоқ. Тіпті айлатып, үйде отырып қалып дегендей, қарыздарымызда пайда болады. Өйткені бізде айлық жоқ деген. Кегіздерде сөздің шыны керек, жақсы ақша табамыз. Екіншіден, өнер дегеніміз не? Кегіздерде өнердің адамын тым түсінбей кететін адамдарда көп. Жалпы, шабыттың не екендігін білмейтін, депрессияның не екендігін білмейтін, ондан қалай шығу керек, немесе басқа бір нәрселерді. Тіпті үйдің бюджеті бар. Бірнеше мың теңге дейік. Оны не ремонтқа, не демалысқа құртуға болады дегенде, не жаңа бейнебаянға. Сонда түсіне білу керек қой. Бейнебаян не үшін қажет саған? Сен онсыз-ақ та сені бәрі біледі дегенде. Ешкім сені ұмытқан жоқ. Неге сен барып бірге онда демалысқа бармадық па дегенде. Сондай сұрақтарды шеше білу керек мысалға. Өйткені өнердің адамдары мүмкін. Ол да мүмкін. Мүмкін мен де мысалға кегіздерде тіпті олдың сұрауын немесе бір жағдайын жабылмай, шеш алмай мүмкін. Өйткені резамат ретінде де олда маған әсер тигізеді. Біз жалпы жанұямызға жауап беру керек біз. Барлық қаржылық сұрақтар болсын, басқа бір сұрақтар болсын, жалпы тәрбиенің ойы сол болды бізде. Мүмкін әлидің талабы емес, қыздардың талабы тым биік шығар саған. Менің ойымша өнердің адамы біріншіден тәуелсіз болу керек деп ойлаймын. Тек қана сол тәуелсіздікте ғана. Жақсы көретін саған тәуелді қылдырмайды ғой өзіне. Жақсы көреді ғой. Неге? Қызғанушылық бар. Не үшін сен сол кездесуге бара жатсың? Жанкүйерлер бар. Әсіресе жас қыздар бар. Жас қыздар бар мысалға. Жаза береді. Енді сен үйленгенге дейін біледі ғой ол сен сондай екен. Бірақ енді оның өзінің көзі жетпегенше ол толығымен түсіне алмайды. Сен солардан ғана қорқасың ба? Сондай дүниеден ғана қорқасың ба? Жоқ, енді бірақ оларда бір сезімнің ішінде бар. Әсер етеді. Әсер етеді. Сондықтан қорқыныш көп. Өйткені адам жалпы өз табиғаты бойынша білмейтін нәрседен, басынан өтпеген нәрседен қорқады. 30-ға дейін не істеп үлгеріп қалғың келеді? Әлі 30-ға дейін әке болу керек. Ең біріншісі. Сол өнерден де менің армандарым көп. Ол жеке үлкен кеш концерт. Менде ел бойынша болды, бірақ бас қалаларда болған жоқ. Алматы мен Астанада жеке өз концертімді беру. Біреулер ойлайтын шығар, неге бермейсің деген, оның қиыны не дегендей. Бірақ көбісі білмейді оның қаншалықты қымбат екенін. Менде сондай қаражат жоқ. Менің бір қолдап жүретін бір демеушім жоқ. Қолдаушым жоқ. Сондықтан өз еңбегімнің, өз терімнің арқасында жинап жүрміз, бірақ ол әзірше жетпейді.
Өйткені мен көздеген, мен армандаған шоу ол енді арзан болмайды. Кеш өткізу, балалы болу 30-ға дейін. Осы екі арман, я 30-ға дейін. Бар ма қасында ол кісі? Бар. Ай, не тақылап отырмыз онда? Бар екен ғой. Мен саған қыз іздейін деп отырсам. Жоқ, бар. Неге сені шал дейді бәрі, айтпақшы? Қымбатты көрермен, менің лақабатым шал. Білмегендер де бар шығар. Мінезге байланысты дейді көбісі. Мен мысалға түнгі клуб болсын, лаунж бар болсын, сонда енді жерлерге бармаймын. Кім қойды ол атты саған? Енді менің екі тобым бар жалпы, достық деген. Аха, екі чат бар деген. Екі чат бар деген. Біреулері өнерден тыс, біреуі өнердегі дегенде. Екі жақта өздері келіспей, білмей, екеулері де шал деп қойды. Бір жағына мен мақтанам. Неге? Өйткені шал дегеніміз ақылды, салмақты деген ой шығар деп енді қалжын ретінде қабылдаймын, бірақ жоқ, ренжитін ештеңесі де жоқ, өйткені енді шал болсам шал бола берейін, енді 27 жаста шал болған ол да жаман емес шығар. Енді елге сыйлы шалдар, ақсақалдар темекі шекпейді, арақ ішпейді, қыдырмайды дегендей, сен ше? Енді қызық сұрақ негізі. Мектеп қабырғасында көрмеген нәрсе жоқ. Наша қорлықтан жоқ, мен хабарым жоқ еткен. Ондай тіпті кейгіздерде өмірден мысалға соған бет бұрып, жақындаған достарымда болған. Және де мен шыны керек, сондай достарымен арым қатынасты тоқтадым. Өзің? Өзім. Өйткен маған сондай дос керек емес. Өйткен сол достарын қарап, маған да баға береді ғой. Екіншіден, соған тәуелді болып, жаман нәрселер жасағандар да көп мысалға. Тіпті сол өз жақын досыңмен, тіпті далада төбелесіп жатқанда, сен өзің таңғаласың, қалай біз осыған жеттік деп. Екеуміз доспыз, не үшін мен қазір сені ұрып тұрмын дегенде. Не үшін мен қазір сенің қалтаңдан машинеңдің кілтін тартып алып, сені отырғызмас үшін өзім сенің машинеңді айдап кетіп жатырмын. Кіммін мен қазір? Заң бойынша мен тіпті сенің машинеңді ұрлап кеттім. Қылмыскермін сенің арқаңда. Таңертеңгі содан кейін қайта кездесіп, кілтін қайтарып беріп, рахмет болды, хабарласпайық қой, мен осындай жағдайға барым келмейді деп осылай тоқтаттым. Ондай да болды. Сен жалпы неден ләззат аласың сонда? Өз жұмысынан. Әли музыкант. Қанша сағат жұмыс істей аласың? Ең көп жұмыс істеген кезің? Бір рет ұйықтамай 3 күн болдым. Қатардым, 72 сағат болдым бір рет. Ұйқы болды. Ұйықтағым келді, бірақ жауапты концерт болды, оған дайындалу керек еді. Сондықтан уәде берген соң, сөз берген соң, соны бітірем деп, сондай мақсатпен кірдім, бітірдім, шықтым. Ал көрермен қай пікірі қатты жаныңа батады? Кейбіреулер, көрермендер мысалы әртістерді, әншілерді бір-бірімен салыстырғысы келеді. Салыстырған ұнамайды? Иә, салыстырған ұнамайды. Өйткені өнерде басты мақсаттарының бірі ешкімге ұқсамау, ерекше болу. Сондықтан салыстыруға да сәйкес келмейді. Екіншіден, менің ойымша сапалы музыканы көбірек тыңдау керек шығар. Түсінікті. Өйткені музыка дегеніміз ол өнер, өнер дегеніміз ол мәдениет. Мәдениетсіз өсу немесе даму мүмкін емес қоғам. Сондықтан сол өзінің мәдениет деңгейіне кішкене көбірек көңіл бөлсем екен дегендей бір тілек. Біреуді сынамас бұрын. Иә. Өйткені сапасы төмен әндерде ештеңе де жоқ, жай ғана көңіл көтеру үшін. Бірақ соларды алып, басқа бір салада мүлде қатысы жоқ, мүлде салыстыруға келмейтін әншілерге айтып, мынаның әндері қазақи, мынаның әндері дұрыс, сенікі не ән, сенікі не дегенде, неге сен батыстағыларға еліктеп жүрсің, қазақ тілінен басқа сенің ештеңенде қазақилығың жоқ дегенде. Сондай пікірлер әрине ренжітеді. Біздің еш жеріміз кем емес әлемдік музыкадан, әлемдік деңгейден. Неге әлемдік музыканы шырқамасқа? Қай тілде болсын, маңызды емес, қазақ тілі болсын, орыс тілі болсын, ағылшын тілі болсын. Біздің қай жеріміз кем? Біз неге? Біз тек қана осы өз мемлекетіміз болып шектеліп, жабылып, өзіміз үшін ғана өнер көрсету керекпіз. Жалпы жеке өзім әзірше әлемге шығуға немесе басқа бір аудиторияға шығуға дайын емеспін деп есептеймін. Ал жалпы эстрадамыз неге шықпасқа деген сөзді айттым. Жақында бір сериалдан көрдім өзіңді футболистің рөлінде. Тым қатты қиын емес болды, өйткені өзіме өте қатты ұқсайды. Онымен қатар ол музыкант. Yeah, футбол жағынан қиын болды.
Шыны керек. Өйткен мен айтып кеттім бағаны. Футболдан мен жоқпын. Және де сол матчтар түсірген кездері мен камераға түспеуге тырыстым. Түсің келе ме тағы да киноларға? Түскім келеді, түсем бұйырса, бір ұсыныс келді. Қандай? Бірақ ол енді телехикая емес, ол енді полный метр дейді орысша. Үлкен кино. Басты рөл емес, қатты ондай үлкен рөлде емес деп ойлаймын, бірақ кішкентай рөлдер болмайды дейді негізі. Сондықтан бірақ ол әрине басқа деңгей. Рахмет, Әли, сұхбатқа рахмет. Осылай көңілді өткен сұхбатыңа шын мәнінде мен бірінші рет көріп отырмын, өзім өте риза болып отырмын. Өтірік түк те шал емес, Әли.